Словакия астанасы Братиславада шаруалар шеруге шықты. Олар елдің орталығымен шығысынан ел астанасына ондаған трактор кіргізген. Осы әрекет арқылы фермерлер ауыл шаруашылық саласына бөлінетін субсидияларға қатысты, алаяқтарға қарсы шықты. Бұл заңсыз әрекеттерден фермерлер айтарлықтай зардап шегіп отыр. Бас прокуратура қазір олардың шағымына қатысты 35 істі қарап жатыр. Айта кетейін, Словакияда жұмада коррупция мен заңсыздықтарға қарсы шеру өтеді. Оны ұйымдастырушылар ел шенеуніктерінің италиялық мафиямен байланысын тергеп келген журналист Ян Куцяктың өлімін тергеудің өте баяу жүріп жатқанына да наразылық білдіреді.